Ассалаумағалейкум. Бүгін 26 қазан, сәрсенбі, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Қазақстан мен Сауд Арабиясы арасындағы байланыс бұрын-соңды болмаған деңгейге көтеріледі. Саудиялық іскерлер еліміздің жер қойнауын барлауға миллиондар бөліп, инновациялық зауыттар тұрғызуға ниетті екенін жеткізді. Шикізат өндіріс ауыл шаруашылығы саласында да алыс-беріс жанданбақ. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Сауд Арабиясының королі Салман бен Абдул-Азиз әл-Саудпен келелі кездесу өткізді. Сапар барысында бірнеше екіжақты келісімге қол қойылды. Еліміздің сыртқы саясат жүйесінде таяу шығыс аймағы маңызды орын алады. Мұнда қомақты адами және экономикалық ресурстар әлемдік көмірсутегі шикізат қорының 3-2 бөлігі шоғырланған. Аталған факторлар қазіргі халықаралық қатынастардағы таяу шығыстың рөлін әрі қарай арттыра бермек. Ал бұл өңірдегі ең ықпалды және бай мемлекеттердің бірі Сауд Арабия корольдігі. Қазақстан мен корольдікті не байланыстырады? Ең алдымен Саудия 1991 жылы араб және мұсылман елдерінен бірінші болып Қазақстан тәуелсіздігін таныған мемлекет. Ал арадағы ресми дипломатиялық байланыс 1994 жылы орнаған. Бүгінгі дейінгі екі ел арасындағы қарым-қатынастардың нәтижелері қандай деген сұраққа жауап іздесек. Өткен жылдың қорытындысы бойынша алыс-беріс пен барыс-келіс 16 миллион доллардан асқан. Ал соңғы 10 жылда корольдік тарапынан Қазақстанға құйылған инвестиция көлемі 85 миллион долларға жетті. Демек, жеріміз шектесіп, шекарамыз түйіспесе де, серіктестікті дамытуға негіз бар. Араға 12 жыл салып, Сауд Арабиясына сапарлап барған қазақ көшбасшысының да мақсаты осы. Қазақстан президентін арнайы шақырған Сауд Арабиясының королі Салман бен Абдул-Азиз әл-Сауд өз еңгілесін ерекше әлтипатпен қарсы алды. Бұл Сауд Арабиясы королінің 7-ші тақ мұрагері. Өткен жылдың басында билікке келген ол елімізбен етене араласуға ынталы. Сол себепті де қос көшбасшы Қазақстан мен Сауд Арабиясы ынтымақтастығының негізгі бағыттарын талқылады. Шара барысында Сауд Арабиясының королі мырзалығымен қоса қонақжай екенін де байқатты. Мұндай қошеметтен кейін екі жақты келіссөздердің нәтижелі болатындығы айдан анық. Мемлекет басшылары Қазақ-Сауд Арабиясы қарым-қатынасының келешегі туралы пікір алмасса, қос елдің мамандары бірқатар келісімдерге қол қойып, шарапаты мол, пайдасы зор құжаттарды бекітті. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев Ислам Даму банкінің президенті Бандар бен Мұхаммед Хаджармен кездесті. Кездесуде тараптар Қазақстан мен Ислам Даму банк арасында ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылады. Мемлекет басшысы еліміздің экономикасын нығайтуға және халқымыздың әл-ауқатын арттыруға Ислам Даму банкі елеулі үлес қосқанын атап өтті. Бүгінгі таңда банк пен Қазақстанның ортақ жобаларының жалпы құны 1,3 миллиард доллардан асқан. Жоғары мәртебелі президент мырза, өзіңізбен кездескеніме қуаныштымын. Мен үшін Ислам Даму банкі мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынастың тұрақты дамып отыруы үлкен мәртебе. Және Қазақстан мен банк арасындағы ортақ жобалардың жалпы көлемі 1 миллиард 300 миллион доллардан асқанын атап өткім келеді. 2015 жылы банк тарапынан 665 миллион долларға 4 жоба бекітілді. Болашақта банк Қазақстанның экономикалық жобасына қатысуға ниетті екенін хабарлаймын. Бұдан кейін елбасы Ислам ынтымақтастығы ұйымының бас хатшысы Ияд ибн Амин Маданимен де жүздесті. Тараптар Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған бүгінде құрамына 32 ел кіретін халықаралық азық-түлік қорының жұмысын ілгерілету мәселелерін қарастырды. Сондай-ақ бас хатшы Нұрсұлтан Назарбаевты тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап, елбасының аймақтық қақтығыстарды реттеуге бағытталған барлық бастамаларын қолдайтынын айтты. Енді ынтымақтастығының қарым-қатынас Қазақстанның өте тығыз. Стамбулда сізбен кездестік, барлық мәселелерді талқыладық. Бізде ғылыми техникалық жағынан ислам елдерінің конференциясы өтейін деп жатыр. Менің ұсынысым солай болатын, сөйтіп қатынасады деп сенеміз. Өзіңіз атап өткендей, келесі жылдың 40 айында Ислам ынтымақтастығы ұйымының ғылым технология бойынша саммит өтеді. Біз қазіргі кезде Қазақстанның сыртқы істер министрімен тығыз жұмыс жүргізіп, саммитті жоғары деңгейде өткізуге барымызды саламыз. Өзіңіз бастама көтерген азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ұйымда жұмысын бастады. Астанада өткен соңғы жиналыстың қорытындысы бойынша бұл ұйым жұмысына кірісті. Қазіргі уақытта сол аталған ұйымның жарғысына қол қойған елдердің саны 32-ден асты.
Күн тәртібінің тығыздығына қарамастан елбасы Amiantit Group компаниясының вице-президенті Ханзада Турки бен Мухаммад бен Фахтпен де кездесу өткізді. Су инжиниринг және мұнай-газ саласына арналған құбыр шығаруға мамандалған компания басшысы елбасына еліміздегі қолайлы инвестициялық жағдай үшін шексіз алғысын білдірді. Қазақ көшбасшысымен кездесуге Сауд Арабиясы корольдігінің Ашура мәжілісінің басшысы Абдуллах ибн Мухаммед әл-Шейх ерекше құлшыныс танытты. Тараптар әңгіме барысында екі ел арасында қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтеру қажеттігін атап өтіп, қол жеткізілген уағдаластықтар толықтай іске асатындығына сенім білдірді. Сауд Арабия корольдігі әлемдегі ірі мұнай ресурстарын иеленуші және қара алтынды экспорттау жөнінен көш бастап тұрған бірден бір ел. Дүние жүзіндегі мұнай қорының төрттен бірі осы мемлекеттің жер қойнауында шоғырланған. Мұнай елге экспорттан түсетін пайданың 90% құрайды. Корольдік таяу шығыс елдері арасында экономикалық тұрғыда аса дамыған ауқатты ел деп танылған. Мұндай марғасқа елдің өзге мемлекетке күні қарауы мүмкін емес, дегенмен де саудиялықтар интеграцияның маңыздылығын жақсы түсінеді. Табиғи байлықты тауыспай, табыс табудың өзге жолдарын қарастыруға мүдделі. Нұрсұлтан Назарбаев корольдіктің ірі бизнес қожайындарымен кездесіп, Қазақстанның инвесторларға ұсынған мүмкіндіктерін баяндады. Тау-кен өндірісі. Біз тек қана мұнай мен газбен емес, Қазақстан өте көп қара және түсті металды экспорттайтын мемлекетпіз. Ауыл шаруашылығы, мұнай, химия өз алдына, қаржы және ислам банкингі, атом өнеркәсібі салаларында жұмыс істеуімізге болады. Мен ислам азық түлік қорын жасау мәселесін көтердім. Себебі Қазақстанның жері тек қана өзінің 18 миллион халқын емес, 100-150 миллион елді асырайтын жері бар. Ол жер құнарлы. Сіздердің жеріңізде емес, құнарлы жер. Жалпылығында тек қана табиғи жайылымның өзі 200 миллион гектар. Құнарлы жерде өз аяғынан жүріп жайылатын экологиялық таза. Бірақ та оған су жетпейді. Су жердің астының бәрінде бар. Құдық қазсақ, әр құдықтың жанында 2000-3000 қой өсіруге болады. Ол қойды сол жерде өңдеуге болады. Содан кейін ұшақпен де басқа жағдаймен сіздерге алып келуге болады. Сауд Арабия корольдігінің басым бөлігі шүлдала болғанына байланысты мемлекет ауыл шаруашылық техникасын құрал сайман сатып алуға және жол салуға өте көп қаражат бөледі. Соның арқасында бұл ел бидайды және басқа ауыл шаруашылық өнімдерді экспортқа шығаруға мүмкіндік алды. Дегенмен мұндағы мамандар қазақтың таза табиғи өнімдеріне қызығушылық танытты. Корольдікке қоспасыз дәнді дақылдар мен ет өнімдері қажет. Елбасы сапары екі елдің арасында қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтерді деп айтуға болады. Оның бірден бір айғағы осы сапардың аясында қол қойылған құжаттардың саны. Сол құжаттардың ішінде ауыл шаруашылық саласына байланысты да келісім шартқа қол қойылды. Ендігі жерде осы келісім шарттың аясында қазақстандық ауыл шаруашылық өнімдерін тиімді Сауд Арабиясына жеткізу жағын пысықтаға алып отырмыз. Саудиялықтар Қазақстанның жер қойнауын барлауға дайын. Metal Corners компаниясы біздегі полиметал, алтын, күміс және мыс кендеріне геологиялық барлау жасау үшін 50 миллион доллар бөлетін болды. Инвесторлар инновациялық зауыттар мен фабрикалар тұрғызуға да дайын екендіктерін жеткізді. Бүгін Сауд Арабиясының Metal Corners деген компаниясымен келісім шартқа қол қойып отыр. Бұл келісімшарттың сомасы 50 миллион ақш доллары. Осы қаржы сомасының ауқымында Қазақстанда бұлар геологиялық барлау жұмыстарына инвестицияға аша құюға дайындылығын білдіріп отыр. Бұл яғни осы Қазақстанда болашақта күміс, мырыш, алтын және күміс пайдалы қазбаларын іздеуге дайындығын білдіріп отыр. Сондықтан біз ойлаймыз осы болашақта олар кен орнын тапсақ, Қазақстанда үлкен завод фабрикалар салуға дайынбыз деді. Қос елдің кәсіпкерлері де келісіп әрекет етуге уағдаласты. Еліміздің атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Сауд Арабиясы корольдігінің іскерлерімен алғаш рет ынтымақтастық жөнінде келісімге қол қойды. Құжатта инвесторларға тиімді салалар анықталып, жан-жақты қолдау шаралары жүктелген. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы осы жергілікті сауда палатасымен бірге қол қойылды. Өздеріңіз білесіздер, мынау өткен жылдан бастап бізде мынау Араб Эмират еліне жаңағы біраз қой етін жаңағы сату жақсы жасалған болатын. Өйткені мынау курстың өзгерілуіне байланысты ол жақтан мынау бір қойдың басын 250 доллардан алып жатыр. Ол біздің жаңа Қазақстан бизнесмендеріме өте қызық. Өйткені 250 долларыңыз ол 80 мың теңгеге жақын.
Ендеше, жақын күндер арабтың дастарханында қазақы қойдың еті тұрса, таң қалмаймыз. Екіжақты қатынастарда жинақталған оң тәжірибелерге қарамастан Қазақстан-Сауд Аравия ынтымақтастығының әлеуеті әлі де толық іске асырыла қойған жоқ. Бұған экономикалық көрсеткіштер дәлел. Бұл үдерісте теже отырған себептердің арасында екі мемлекетті жалғастырып жатқан тікелей көлік дәліздерінің болмауын ашық айтуға болады. Алайда бұл сапар аясында рәсімделген уағдаластықтар арадағы байланыстың күретамырына қан жүгіртіп, келешегіміздің кемелденуіне ықпал етпек. Алыста болса да бұл араб елмен экономикалық байланыс бар. Саясатта да дүрдараздық танытқан кезіміз болмады. Халықаралық мәселелерде де ұстанымдарымыз ұқсас. Бұдан былай бұл байланыстың көкжиегі кеңейеді. Тек осы сапардың өзінде ғана құны 60 миллиард теңгені құрайтын 10-нан астам келісімге қол қойылды. Бұл туралы мемлекет басшысы Сауд Арабиясы корольдігіне жасаған ресми сапарын қорытындылап, отандық бұқаралық ақпарат құралдары үшін өткізген брифинг барысында мәлімдеді. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл елдің басшыларымен кездесіп, жүйелі түрде көп мәселелерге келістік. Екі елдің арасындағы іс адамдары кездесті. Біздің үкімет мүшелері Сауд Арабиясының үкімет мүшелерімен кездесті. Жалпы бізге деген көңіл өте жоғары деңгейде. Барлық жағдайдан біздің үмітімізді орындап отыр. Біріншіден екі ел арасындағы қарым-қатынасты жол картасы қол қойылды. Бағдарлама екі ел арасындағы істік кеңес құрды, үкіметаралық комиссияны министрлардың деңгейіне көтеріп, көп шаруалар жасадық. Іс адамдары біздің Сауд жағынан екі жақты келіссөздерде 10 контрактыға қол қойды, жалпы құны 60 миллиард теңге. Бұл тек қана басы деп санауға болады. Қазірдің өзінде 17 Сауд Арабия компаниясы Қазақстанда жұмыс істеп жатыр. Бұл сапардың негізгі мәні де мейлінше байланысты бекемдеу еді. Осы және өзге де келісімдер нәтижесі бірер жылда көзге көрінер. Елдар Бақпаев, Жанзақ Боранбаев, Ержан Қанапияұлы, Алмас Омарғалиев, Қасен Омарқұлов, Президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24 Сауд Арабиясы корольдігінен. Айтпақша, екі елдің инвестициялық қоры құрылатыны туралы да мәлімденді. Жалғастырайық, ОПЕК ұйымға мүше емес 12 елге Венада өтетін кездесуге шақырту жіберді. Олардың ішінде Қазақстан да бар деп мәлімдеді Reuters агенттігі. Басқосу 29 қазанда өтеді. Біздің елмен қатар Ресей, Әзербайжан, Оман, Египет, Бахрейн, Колумбия, Мексика сынды елдерде бар. Бұған дейін 42 айының соңында ОПЕК Алжирдегі кездесуде мұнай өндіру көлемін тәулігіне 32,5-33 миллион баррельге дейін төмендету туралы келіскен еді. Бүгін елбасы мемлекет қайраткері Сергей Дьяченконың қайтыс болуына байланысты оның туған туыстары мен жақындарына көңіл айту жедел хатын жолдады. Белгілі азаматтың кенеттен өмір қозғаны туралы хабарды күйзеліспен қабылдағанын айтып, қайғыра көңіл айтты. Көптеген жауапты қызметтерді атқарған жылдарда Сергей Дьяченко өзінің азаматтық парызына адал болды. Жоғары кәсіби маман ретінде қоғамның дамуына зор үлес қосты делінген жедел хатта. Кезінде парламент депутаты, мәжіліс төрағасының орынбасары, Ақмола облысының әкімі, Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары лауазымдарын абыроймен атқарып, еліміздің дамуына өлшеусіз үлес қосқан Сергей Дьяченконың өмір жолы және қызмет жайында арнайы материал дайындаған болатынбыз. Экранға назар аударайық. Кеше ғана арамызда жүріп, еліміздің саяси өміріне салмақ беріп отырған қайраткер әлі де ел дамуына талай еңбек сіңіреді. Бірақ қайыспас қайратты ауыр сырқат небәрі 64 жасында жеңіп кетті. Өмір жолының өзі сый құрметке бөлеуге тұрарлық. Ақмола облысы Шортанды елді мекенінде дүниеге келген. Экономист мамандығын тәмамдаған. Еңбек жолын зауытта қарапайым инженер-экономист болып бастайды. Кейіннен саясатқа араласады. Қазақстан коммунистік партиясы Көкшетау қалалық комитетінің бірінші хатшысы, мәжіліс төрағасының орынбасарына дейін адал қызмет атқарады. Ақмола облысының әкімі сайлау кезінде елбасының сенімді өкілі сияқты маңызды деген лауазымдарды мінсіз орындап шығады. Мы видим мощную и полную поддержку послания главы государства народу Казахстана. Есть перспективы большие развития Казахстана, и люди прекрасно понимают, что реализация послания президент зависит от творческого вклада каждого человека. Так что это впечатляет, это радует. Саясат деп ғылымды да тастаған емес. Жүздеген мақала жазып, өмір бойы азық болар кітаптар жазады.
өлшеусіз еңбегі елеусіз қалған жоқ. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы саяси кеңесінің мүшесі, құрмет белгісі, парасат, бірінші дәрежелі достық ордендерімен, ТМД-ның достастық орденімен, 8 медальмен, Қазақ КСР жоғарғы кеңесі құрмет грамотасымен марапатталған. Какой-то компании, компаниечный нет, но нам нужно работающие члены партии, которые идейно подготовлены, которые полностью поддерживают политику главы государства. Көз көргендер ол үшін үлкен мінбер, жоғары лауазым, жер жарған атақтан көрі халқы қалап қойған қызметі жанына жақын болғанын айтады. Нартұлғаның артында жары, үш баласы мен үш немересі қалды. Кіріспен мүлікті декларациялау жұмысы 2020 жылға дейін шегерілді. Бүгінде мәжілісте ұлттық экономика министрі салық және кедендік әкімшілендіру бойынша заң жобасын өзгертудегі ұсыныстарды таныстырды. Айтуынша құжат бойынша 2017 жылдан бастап декларацияны жариялауды бастауға жетеді. Бірақ дайындық барысында ақпараттық жүйеде бірнеше кем-кетіктер анықталды. Осыған орай мемлекет үшін маңызды шара 2020 жылға дейін ұзартылды. Айта кетейік, мүлікті жариялау жұмысына қаржы министрлігі жауапты болған. Сондай-ақ заң жобасы аясында алкоголь және темекі өнімдерінің құнын қымбаттатуда қарастырылған. Ресей алкоголь өнімін заңды импорттаушыларының санын қысқартып, біз арзан арақты көлеңкелі импорттаушылармен күресуге мәжбүр болмаймыз ба? Ол үшін салықтық және кедендік кодексінде арнайы нормалар бар. Және біздің кедендік салықтық бақылау комитеті, мемлекеттік кірістер комитеті, ол үшін өзінің бүкіл толық мүмкіндіктер бар. Ол осындай оқиғаларды тергеу жасап, ашуға және ондай мәселеге шектеу қойып жол бермеуге. Дүниежүзілік банк пен халықаралық қаржы корпорациясының жыл сайынғы Doing Business баяндамасында Қазақстан 6 пункты аттап өтіп, рейтинг бойынша 35-ші орынға көтерілді. Бұл әлемдегі 190 елде бизнес жүргізу үшін қаншалықты ыңғайлы жағдай жасалған туралы қорытынды көрсеткіш, әлемге танымал сарапшылардың жүргізген талдауы. Сонымен Қазақстанда кәсіпкерлікпен айналысуға нендей жеңіл жағдай жасалды? Шағын және орта бизнестің өркендеуіне ықпал етеді ме? Бұл сұрақтарға жауапты сараптамалық орталықтан қосылған Әбдез Рахманұлынан сұрап көрейік. Кеш шарағы ғане. Мұны бізде жүргізіліп жатқан реформалық өзгерістерге, өркениетті елдер қатарына қосылуға деген ұмтылысымызға берілген баға деуге болады. Биыл Дүниежүзілік банк Қазақстанда іскерлік ахуалды жақсартуға бағытталған реформаларды қарқынды жүргізетін 10 елдің қатарына қосты. Өйткені кәсіпкерлік нысанын электр желісіне қосуға рұқсат алу үшін керекті құжаттарының тізімін азайтқан. Ол 27 пунктке жақсарыпты. Ал миноритарлық инвесторды қорғау жағдайы 22 пунктке көтерілген. Бұл инвестициялық тартымдылықты арттыруға ықпал етеді. Елімізге шетелдік кәсіпкерлер жұмыс істеуге келеді деген сөз. Ал құрылыс салуға рұқсат беретін құжаттарды жинау уақыты бір терезе қағидатына көшкен соң көп азайған. Ұлттық экономика министрлігі кәсіпкерлікті дамыту департаментінің директоры Ғалия Жолдыбаева бар сараптаманы бір жерде жасайтындарын айтады. Сол себепті 21 құжаттың орнына 13 ғана керек екен. Енді рұқсатты бұрынғыдай 151 емес 68 күнде береді. Doing Business рейтингі осы жағдайдың барлығын толық тексеріп шығыпты. Біз рейтинг бойынша бизнес жүргізуге ыңғайлы ел ретінде 35-ші орында, Жапонияда кейін, ал Румынияның алдында тұрмыз. Енді біздің көршілеріміздің жағдайына тоқтала кетсем. Ресей Федерациясы рейтингте 40-ші орында тұр. Ал Қырғызстан бізден 40 орын кейін сырғып, 75-ші орынға жайғасқан. Өзбекстан болса, орта тұстан орын алыпты, 87-ші позицияда. Рейтингте Сингапурды 2-ші орынға қыстырған Жаңа Зеландия тізімді бастап келеді. Сарапшылар кәсіпкерлікке келтіретін кедергілерді жыл сайын азайтып келе жатқан Қазақстан алға қарай жылжи беретінін айтады. Өйткені қабылданып жатқан заңдар бюрократияны бас көтермейтіндей деңгейге жеткізуге бағытталған. Рейтингте біздің елдің көтерілгені соның дәлелі. Ғани, менің айтарым осы. Рахмет, бізбен сараптамалық орталықтан тікелей байланысқа шыққан Әбдез Рахманұлы болатын хабарымызды жалғастырайық.
Қазақстанда проблемалы деп танылған 50 тұрғын үй кешені бар. Оның 44-і Астана, 6-ы Алматы қаласында. Бұл шамамен 8000 үлескердің мәселесі бар деген сөз. Тұрғын үй және коммуналдық шаруашылық істер жөніндегі комитет төрағасы Мархабат Жайымбетовтің айтуынша, мұндай жағдай көбіне азаматтардың салғырттығынан болады. Үлескерлер тиісті құжаттармен таныспай, жарнамаларға сеніп, компанияға ақша құюға асығады. Бүгін таңда елімізде 2.300.000 адам баспанаға зәру. Оның 400.000-ы тұрғын үй кезегінде тұр, ал 1.200.000 адам 10 соттық жерден дәмелі. Регионах 140 тысяч теңге за квадратный метр. Аймақтарда бір шаршы метр құны 140 мың теңге болса, Астана мен Алматы қалаларында баға 180 мың шамасында. Ал нарықтағы коммерциялық баспананың құны шаршы метріне 240 мың теңге. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша да осы баға сақталады. Өйткені құрылыс материалдарының 80% отандық өнім. Сондықтан бағаны көтеруге негіз жоқ. Ал элиталы тұрғын кешендеріндегі жағдай басқа. Мұнда барлығы тікелей тапсырыс берушінің қалауына байланысты. Семейде қарызға батқан 45 пәтердің тұрғындары жылусыз отыр. 18 заңды тұлға орталық жүйеден ажыратылған. Кәсіпорынға қарыз борышкерлермен күрес күнделікті тынымсыз жүріп жатыр. 20 күнде жылу үшін 100 миллион теңгеге жуық қарыз қайтарылды. Дегенмен тұрғындар мен заңды тұлғалар әлі 250 миллион теңге берешек. Тілшіміз Болат Көкенайұлы айтып береді. Әдікім бір жан, неме кесесіңдер ме, кеспейсіңдер ме есікті? Кесеміз. Міне учаскелік полицейлер, коммуналдық мекеме қызметкерлері және сот орындаушылар осылайша күнделікті рейдке шығады. Қарызға белшеден батқан тұрғындарға түрлі әдістер қолданылуда. Бірі жылудан ажыратылса, екіншісіне дүние мүлкін тәркілеу жөнінде сот шешімі шыққан. Кейбірінің кәріз жүйелері бітелген. Сот шешімімен есіктерді шешу әдісі тиімділігін көрсетті. Осында ескерту алған 25 пәтер иесі бірден қарыздарын төлеп тастады. Қазір бірнеше мобильді топтар жұмыс істеуде. Ал жылудан ажыратылған 45 пәтер әлі де берешегін төлейтін емес. Мүмкін қатты аяз келгенде ойланар. Ал семейлік зейнеткер Клара Ғалиқызы жылу маусымына өзінше дайындық жасаған. Есік терезесін тіпті қабырғасына дейін қымтап шығыпты. Коммуналдық қызметтерге бір тиын берешегі де жоқ. Уақытында осы бәр өзіміздің қарыздарымызды өтейік. Уақытында төлейік. Уақытында мінекі жылуды қалай әбет беріп жатыр. Жылуға төлейік, светке төлейік, суға төлейік. Енді онда да жұмысшылар бар істейтін, онда да істейтін әгі жөндейтіндері бар. Сонан кейін біз ыстық су келмей қалды дейміз. Бір жерде бұзылық болады, оның бәрі ақша. Ал енді соның бәрін бізден құралады ғой. Қазір жылу коммунэнерго мекемесіне жалпы қарыз 250 миллион теңгені құраса, оның 200 миллионға жуығы тұрғындар еншісінде. Кейбір пәтерлердің қарызы 350 мың теңгеге дейін жеткен. Ал жалпы құны 130 миллион теңге болатын 2000-нан астам іс жеке сот орындаушылардың қолына өткен. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Бауыржан Дайырбеков, қорытынды жаңалықтар Семейден. Айтпақша, осы Семей қаласында қар жауғанда жол жөндеу жұмыстары қызу жүруде. Бұл туралы бүгін күні бойы әлеуметтік желі қолданушылары фото баян жасап тақырыпты талқылады. Олардың хабарлауынша қыс түскенде асфальт төселген. Біздің түсіру тобымыз Қаржаубайұлы көшесі бойындағы жұмыстарын өз көздерімен көріп мәселенің мән-жайын анықтады. Төселіп жатқан асфальт емес, ұсақталған тас болып шықты. Коммуналдық қызмет өкілдерінің айтуынша, бұл жердегі шұңқырлар жаңадан салынып жатқан мектепке су құбырын тарту кезінде пайда болған. Жалғастырайық, Алматының Наурызбай ауданының тұрғындары ұзаққа созылған құрылыс жұмыстары мезі қылғанын айтуда. Өйткені су құбырын әлі салынып бітер емес, тіпті кейбір көшелерде жаңа тартылған су құбырының үстінен төселген асфальт жабындысы ойылып жатыр. Тілші жалғастырады. Мынау Наурызбай ауданындағы Өзіп көшесі, екі шетінен қоршалып, ортасы қазылып тасталған. 2014 жылы басталған орталық су тарату жүйесінің құрылысы әлі біткен жоқ. Жоспар бойынша жұмыс былтыр аяқталуы тиіс еді, бірақ ақша жетпей қалған. Енді мына төлқұжатқа сенсек, құрылыс биыл желтоқсан айында аяқталуы керек. Жұмысшылардың қимылы сылбыр, бір сағат істеп күні бойы отырады. Құрғақта шаңның астында қаламыз, жаңбырда батпаққа батып жүреміз. Асфальттің ойылуы орталық су тарату жүйесінің құрылысы басталғалы пайда болды. Өйткені құбыр тартылған соң жол сапасыз жөнделген. Мысалы қалқамандағы 10 көші 134 жерінен ойылып кеткен. Әрбір сондай тесілген, ойылған жерлерді барып жаңа акт жасалып,
сол мердігерлерге тапсырмаларын береміз. Мысалы, бұл кісілерде жаңа өздері кепілі бар, үш жылдың ішінде осы жол деген өздері қарап тұру керек. Гарантийный срок дейді. Жалпы ықшамауданда 72 көше жөнделуі тиіс. Біраз көшеге жаңа асфальт төселгенмен су жүйесін жүргізу үшін кейбірі қайта қазылған. Ал 13 көшеде бұған дейін асфальт мүлдем болмаған. Олар келесі жылдың жоспарына қосылуы мүмкін дейді әкімдіктегілер. Жұмысты тоқтатып, жұмыс істемеуін мердігер ұйымдар болған. Олардың яғни лицензиясының несін мерзімін тоқтатып қойдық. Екінші мердігер ұйымға сотқа бердік. Қазір ықшам ауданында көлік қозғалысы қиындап кеткен. Жақында Алматы әкімі мердігерлерге қазылған көшелерді қарашаға дейін асфальттауға тапсырма берген болатын. Ұлан Нарынбек, Алма Оразбаев, Әбен Нарынбаев, қорытынды жаңалықтар. Әлемдегі ең ірі автоконцернінің бірі Toyota Жапония, Қытай және Еуроодақ елдерінен 5 миллион 800 мың көлікті кері қайтаратынын мәлімдеді. Зауытқа оралатын темір тұлпарлардың адамдарды апаттан қорғайтын құрылғысынан ақау табылған. Қайта жөндеуге 2006 мен 2014 жылы аралығында құрастырылған Corolla және Vitz үлгілері жіберілмек. Біздің арна компанияның Қазақстандағы өкілдігіне хабарласып, осы уақытқа дейін тек 5 қазақстандық шағымданып көліктің қауіпсіздік жастықшасын ауыстырғанын анықтады. Айта кетейік, темір тұлпардың ақауы бар жоғын Toyota сайтына кіріп білуге болады. Шетелден қызықты ақпар. Ресейлік бейсджампер Валерий Розов Гималай тауының Чоу-Ой-Ю шыңына шығып, 7700 метр биіктіктен секірді. Раз, два, три. Осылайша 51 жастағы спортшы жаңа рекорд орнатты, бірақ оның бұл жетістігі ресми түрде әлі бекітілген жоқ. Валерийдің шыңға өрмелеуіне 21 күн кетсе, төмен қарай секіру небәрі 90 секундқа созылған. Альпинист жаңа жеңісін өзінің досы Перу тауында қаза тапқан Александр Ручкинге арнады. Үш жыл бұрын Валерий Розов Эверест тауынан секіріп, сол кезде де рекорд орнатқан болатын. Өзгеде тақырыптар, бүгін күзгі науқан мен әскерге шақырылған елордалық жігіттер отан алдындағы борыштарын өтеуге аттанды. Биыл Қазақстан қарулы күштеріне Астана қаласынан 720 сарбазды қабылдау көзделген. Осы жолы әскерге шақырылғандардың басым бөлігі Қорғаныс министрлігіне жіберіледі. Отан алдындағы борышын өтеуге 72 жас әскерге аттанды. Қарулы күштер сапында қызмет ету зор жауапкершілік. Мұны жете түсінген жігіттер конституциялық борыштарын атқаруға дайын. Астанадан 50 жас сарбазымыз, аэроұтқыр әскери бөлімдерінің қатарын 22 жасымыз еліміздің мемлекеттік қызмет күзметі әскери бөліміне атанып отыр. Жігіттердің көбі отан алдындағы борыштарын атқарғаннан кейін өмірлерін әскери қызметке арнамақ екен. Аэроұтқыр әскери қызметінің қатарына қызмет етуге жас кезімнен армандағам. Жалпы менің арманым орындалды. Бүгінгі күнге өте қуаныштымын. Әскерге шақыртылған астаналық бозбалаларды шығарып салуға қала әкімінің орынбасары, жоғары шенді генералдар және жас сарбаздардың туған туыстары да келді. Наша задача Негізгі мақсат болашақ жауынгерлердің әзірліктерін көтеру, отан қорғайтын батыр, рухы мықты сарбаздарды дайындау. Биылғы шығарып салу салтанатында әншілер әннен шашу шашып, құрмет қарауыл ротасы бірнеше музыкалық шығарманы орындап, қару қолданудың түрлі әдісін көрсетті. Жалпы биыл тапсырыс бойынша 720-дан астам жауынгер алынуы тиіс болса, әскери борышын өтегісі келетіндер 6,5 мыңнан асады екен. Зайнұр Байжігіт, Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар. Ер азаматтардың әскерде борышын атқару мерзімі 2 жылға ұзартылмайтын болды. Бүгін бұл туралы мәжілісте қорғаныс және әскери қызмет жөніндегі заң жобасы талқылану барысында қорғаныс министрі Сәкен Жасұзақов мәлімдеді. Ведомство басшысы әскердегі уақытты сол қалпы қалдырғанмен әр сарбазға тиесілі азық-түлік мөлшерінің бағасын 1005 теңгеден 1225 теңгеге дейін көтеру қажеттігін атап өтті. Әскери қызметшілерді теріс қылықтар үшін қызметтен босату негіздеріне
3 сағаттан астам уақыт дәлелді себепсіз қызметте болмауды алып тастау ұсынылып отыр. Бұл жерде әскердегі тәртіпті ұстанудағы пәрменді шаралардың бірін алып тастау әскери қызметтің сапасына теріс әсер етпей ме? Бізде қазір оны қарастырып жатырмыз. Біздің ойымыз оны алу керек қазіргі заманда. Браконьерлерге 1 миллион 362 мың теңге айыппұл салынды. Каспийде өткен бір айлық рейд нәтижесінде заңсыз ауланған 104 дана бекіре тәркіленген. Табиғат қаскөйлері пайдаланған қайықтарды тінту кезінде 2,5 мыңға тарта балықтың түрлері табылған. Маңғыстау облысындағы аймақтық жағалау күзеті тікұшақпен тексеру кезінде 3 күдіктіні ұстады. Ақтаудағы тілшіміз Талғат Исламұлы шекарашылар өткізген рейдке қатысып қайтты. Көзделген аумаққа тез жеттік. Браконьерлер жүрдек катерлерден қара зөлмасын әлі қашан түсінген. Көп жағдайда өз еркімен беріледі. Алмада күдіктілерді шекарашылар құлалар алдында құрықтаған. На борту обнаружено 12. Күдіктілер мінген қайықтан 12 бекіре және 61 сазан балықтары табылды. Ұсталған адамдардың жеке басын анықтау жалғасуда. Іс кейін сотқа жолданады. Салынған айыппұлдан бөлек олар 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Заманауи корабельдерді тізгіндеген шекарашылар тәулік бойы мемлекет күзетінде. Демек қаскөйлердің айласын асыруына жол жоқ. Қазан айы басталған уақыттан бері 123 күдікті ұсталған. Тәркіленген балықтан бөлек ұзындығы 6 шақырымдай аудың көзі жойылған. Раньше использовали по одному, например, на весном двигателе уже стали. Қаскөйлер бұрын қайыққа бір мотор қоятын. Бүгінде 3 қозғалтқышы бар су көліктерімен балық аулауға көшті. Дегенмен біздің жылдам катерлерден қашып құтылғаны жоқ. Бір айлық рейд басталғалы адам шығыны жоқ. Қуантарлығы шекарашылар Түркиде тәркілеген 75 бекіре мен мыңнан астам ұсақ балық теңізге жіберілген. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, қорытынды жаңалықтар, Ақтаудан. Астана әлемдік сарапшылардың пікірталас және диалог алаңына айналады. Бірер аптадан кейін елордада астаналық клубтың екінші отырысы өтеді деп жоспарлануда. Он шақты мемлекеттің қоғам қайраткерлері мен халықаралық сарапшылары алғаш рет былтыр қараша айында бас қосқан. Ол кезде жин еуразиялық аймақтың негізгі даму факторлары тақырыбына арналған еді. Бұл жолда саясаткерлер жаһандық күн тәртібіндегі өзекті де көкейкесті мәселелерді талқыламақ. Кездесуді өткізуге тұңғыш президент қоры мұрындық болды. Аталмыш жиынға 20-дан астам мемлекеттің 50-ге жуық қоғам қайраткерлері, әлемдік саяси сарапшылар қатысады деп күтілуде. Астана клубы отырысы аясында әлемдік экономика мен саясатқа әсер ететін өзекті мәселелер талқыланады. Арнайы диалог алаңдарында өзге де маңызды тақырыптар қозғалады. Көкшетауда Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің отырысы өтті. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған жиынға мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова қатысты. Бүгінде аймақта 100-ден астам ұлт өкілі тату-тәтті өмір сүруде. Өңірдегі этномәдени бірлестіктер қоғамдық іс-шаралардың бел ортасынан табылып, мәңгілік ел идеясын жүзеге асыруда белсенділік танытуда. Медиацияны дамыту бағытында бүгінге дейін 200-дей дау-дамайдың оңтайлы шешілуіне ықпалын тигізген. Бүгін мына сессияда бірнеше үлкен сұрақтар қаралды. Ол осы мына өткен сессия 24-ші сессияда қойған елбасының біраз тапсырмалары. Оның біреуі мына осы үлкен медиацияның сұрақтары. Оның екіншісі мына қайырымдылық үлкен іс-шаралары. Осылардың бәрі жайдан жай емес. Мұқтаж азаматтарға егер мемлекет қана емес, сонда тұратын азаматтар көмектесе алатын мемлекет болатын болса, бұл мемлекет қайырымды мемлекет. Хабарымызды жалғастырайық. Ендігі кезек аймақтар топтамасында. Ақмола облысында жыл басынан бері жер қойнауын заңсыз пайдаланудың 213 дерегі тіркелген. Бүгінгі күнге дейін 20-дан астам күдікті қолға түсті. Ал мемлекетке келтірілген шығын 50 миллион теңгеден асты. Келеңсіздіктер Шортанды, Аршалы және Целиноград аудандарында орын алған. Браконьерлер ұлттық саябақтар мен көлдерді де аяп жатқан жоқ. Алла, Шымкентте жағымсыз иіс таратты. Бұл туралы тұрғындар құзырлы органдарға телефон шалған. Қазір шаһарда тиісті сала мамандары бірлескен жедел топ құрды. Олар ауа құрамынан сынама алып, сараптамаға жолдады. Зертханалық тексерудің нәтижесі алдағы күндер белгілі болады. Қазақстандық және шетелдік сарапшылар G-Global коммуникативтік алаңында бас қосты. Қызылордада өткен бірінші халықаралық интернет-форумда отандық онлайн сауданы дамыту мәселесі талқыланды. Қазір елімізде электронды сауданың үлесі 1%-ден сәл асады. Ал бұл көрсеткіш дамыған мемлекеттерде 20-25%.
Сұрапыл соғыс жылдары отан үшін от кешіп, хабар ошарсыз кеткен тағы бір қазақстандық сарбаздың сүйегі туған жерге жеткізілді. Қайта жерлеу рәсімі Алматы облысының Ескелді ауданында өтті. 1-ші гвардиялық атты әскер дивизиясының сарбазы Сатыбалды Мұхамедиев 70 жылдан бері із-түзсіз кеткендер тізімінде еді. Украина іздеу жасақтарының одағы осы елді азат етуде ерлікпен қаза тапқан қазақ жауынгерінің сүйегін биыл жазда Киев облысындағы Иванов ауданынан тапқан. Ал шығыс қазақстандық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері Өскемен қаласындағы әскери бөлімдердің бірінде қару ұстау шеберліктерін сынады. Журналистер еліміздің қарулы күштерінде қолданылатын қарулар мен нысана көздеді. Әскери киімдерді киіп түрлі жаттығуларға қатысты. Әскери бөлім командирлері қорғаныс саласының тәуелсіздік жылдарындағы жеткен жетістіктерін айтып берді. 170 миллионнан аса тұтынушысы бар одақ туралы не білесіз? Бүгінгі негізінде бағдарламасының тақырыбы Еуразиялық экономикалық одақ жайында болмақ. Ал жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағынында хабармен бірге болайық ағайын.